құқық шығармашылық мемлекеттік қызметтің маңызды бағыттарының бірі құқық шығармашылық нормативті құқықтық актілерді әзірлеу өңдеу және жариялау бойынша өкілетті органдардың қызметі құқық шығармашылық қызметі екі негізгі бөліктен тұрады алғашқысы құқық шығармашылықты ұйымдастыру мәселелерін қамтыса мысалы нормативтік актінің жобасын дайындау оны талқылау екіншісі нормативтік актінің жобасын дайындау туралы шешімді қамтиды екі бөлікте бір бірімен тығыз байланысты осыған сәйкес құқық шығармашылық үдерісін екі негізгі кезеңге бөлуге болады бірінші кезең нормативтік актінің жобасын жасау мемлекет еркінің алдын ала қалыптасуын көздейді мұндағы барлық іс шаралар дайындық кезеңі болып табылады екінші кезең құқық нормасында мемлекеттің еркін ресми түрде бекіту мұнда нормативтік актінің жобасы қабылданып құқықтық актіге айналады құқық шығармашылық субъектілеріне қарай келесі түрлерге бөлінеді халықтың тікелей құқық шығармашылығы мұнда заңдар референдум арқылы яғни бүкіл халықтық дауыс беру арқылы қабылданады қазақстанда референдум екі рет өткізілді бір мың тоғыз жүз тоқсан жылы жиырма тоғызыншы сәуірдегі референдумда қазақстан республикасы президентінің өкілеттігі ұзартылды екіншісі бір мың тоғыз жүз тамыздағы референдумда қазақстан республикасының конституциясы қабылданды өкілетті мемлекеттік органдардың құқықтық актілерді қабылдау жөніндегі қызметі әдет ғұрыптар мен мемлекеттік емес ұйымдар қабылдаған нормаларды мемлекеттік органдардың санкциялауы құқық шығармашылық маңыздылығына қарай келесі түрлерге бөлінеді заң шығармашылық парламенттің құқық шығармашылығы нәтижесінде жоғары заңды күшке ие актілердің яғни заңдардың қабылдануы тапсырылған құқық шығармашылық атқарушы билік органдарының үкіметтің норма шығармашылық қызметі парламенттің тапсырмасы бойынша нормативті құқықтық актілердің белгілі бір мәселелерін қабылдау мақсатында жүзеге асырылады заңға тәуелді құқық шығармашылық мұнда құқық нормаларын атқарушы билік және басқару органдары қабылдайды оларға президент үкімет министрлік мемлекеттік комитет жергілікті өзін өзі басқару органдары және тағы басқалар жатады заң шығармашылық құқық шығармашылықтың құрамдас бөлігі заң шығармашылықтың мәні ең жоғары заңды күші бар нормативті құқықтық актілерді жоғарғы заң шығарушы органның парламенттің қабылдауы ол негізгі төрт сатыны қамтиды заң шығару бастамасы заң жобасын талқылау заңды қабылдау заңды жариялау осы аталған сатылардың барлығы қазақстан республикасының конституциясында көрініс тапқан оларға жеке тоқталсақ заң шығару бастамасы субъектілердің парламент алдында заңды қабылдау туралы мәселені қозғау құқығы мұндай бастама құқығы қазақстан республикасының президентіне парламент депутаттарына және үкіметке тиесілі заң шығару бастамасы тек қана мәжілісте жүзеге асырылады заң жобасын талқылау ең алдымен мәжілісте жүргізіледі содан кейін сенатқа талқылауға жіберіледі заңды қабылдау мәжіліс депутаттарының көпшілік дауысымен қабылданған заң сенатта қаралады мақұлданған заң он күн ішінде қазақстан республикасының президентіне қол қоюға беріледі заң шығарудың барлық үдерісі қазақстан республикасы конституциясының алпыс және алпыс екінші бабында көрсетілген заңды жариялау президент бір айдың ішінде заңға қол қойып оны жария етеді немесе парламенттің қарауына және қайта талқылауына қайтарады республика заңдары республика президенті қол қойғаннан кейін күшіне енеді нормативтік құқықтық актілерді жүйелеу актілерді қолдануда қиындық туындамас үшін оларды бірыңғай жүйеге келтіріп реттеу қажет жүйелеу нәтижелері қажетті актіні тез табу оның өзгеруін толықтырылуын немесе жойылуын қадағалау нормативтік материалдағы кемшіліктерді коллизияларды анықтау қолданыстағы заңнама жүйесін жетілдіру бұл жердегі коллизия құқықтық нормалардың қақтығысы мұнда қоғамдық қатынастарды екі ұқсас заң реттейді осындай жағдайда кейінірек күшіне енген заң қолданылады нормативтік құқықтық актілерді жүйелеу тәсілдері есепке алу инкорпорация консолидация кодификация. есепке алу нормативті құқықтық актілерді жинау сақтау жүйелеудің бұл қажетті құқықтық ақпаратты жедел табу үшін жүргізіледі инкорпорация жүйелеудің сыртқы түрі инкорпорация нәтижесінде субъектілердің кең ауқымы үшін нормативті құқықтық актілердің жинақтары мен жиынтықтары басып шығарылады консолидация топтастыру нормативті құқықтық актілерді бір кеңейтілген актіге біріктіру жаңа акт оған енген қалыпты актілердің орнын басады консолидация барысында бұрын қабылданған барлық актілер жаңа актіге өзгеріссіз біріктіріледі қарама қайшылықтар қайталанулар ұқсас нормалар жойылып әрі кеткенде редакциялық өңдеу ғана жасалады біріккен актілер өз күшін жоғалтып олардың орнына жаңа акт қолданысқа енеді кадификация сұрыптау нормативті құқықтық актілерді жүйелеудің ерекше мазмұндық нысаны мұнда бірнеше нормативті құқықтық актілер бірыңғай сұрыптау актісіне біріктіріледі заң техникасы нормативті құқтық актілерді дайындау кезінде пайдаланатын әдістер тәсілдер мен құралдар заңның әрбір сөзі қоғам үшін маңызды сондықтан заңның өзіндік баяндау стилі болады заң терминдері жалпы халық үшін нақты әрі түсінікті тілде берілуі тиіс заң алдында барлық азамат бірдей сондай ақ әрбір азамат заңды білуге түсінуге құрметтеуге және оның талаптарын орындауға міндетті сонымен нормативті құқықтық актілерді әзірлеу және қабылдау үдерісі құқық шығармашылық деп аталады заң шығарумен өкілетті органдар айналысады заңдар сапалы болу үшін заң техникасы қолданылады